Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы тізгінде Алмас Байдрахманы. Қостанай облысында халыққа қызмет көрсету орталықтары қайтадан ашылмақ. Бірақ тек аграрларға қызмет көрсету үшін, көктемгі алаң жұмыстарына дайындықты бұзбау үшін ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге қағаз мәселелерін шешу керек. Ал өңір әкімі бұл мәселеде қолдау көрсетуге уәде берді. Облыс аграрларына тағы қандай көмек көрсетіледі және жұмыссыздық мәселесін қалай шешпек? Алдағы бейнематериалда. Қостанай облысында көктемгі дала жұмыстары қалыпты түрде жүру үшін аймақ басшысы шаруаларды қолдау шаралары туралы баяндады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бұған дейін мәлімдеме жасаған болатын. Қостанай облысында ауыл шаруашылық тауар өндірушілерін несиелеу жұмыстары жоспарлы түрде жүргізілуде. Мәліметтерге сай, кең дала бағдарламасы бойынша біздің өңірге 17 миллиард теңге қарастырылған. Оның ішінде бүгінгі күні 21 қарыз алушыға 10 миллиард 600 миллион теңге бөлінді. Сонымен қатар 3 миллиард 900 миллион теңгенің 104 өтінімі мақұлданды дейді Архимед Мухамбетов. Архимед Мухамбетов шаруаларға қажетті құжаттарды рәсімдеуге қолдау көрсетілетінін айтты. Атап айтқанда, бұл кепіл рәсімделетін халыққа қызмет көрсету орталықтарының жұмысында көрініс табады. Халыққа қызмет көрсету орталығы ерекше жағдайда ашылады. Орталыққа бір-бірден кіру, олар әлі де жабық, бірақ ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне орталық тез қызмет етеді. Өңірдегі халыққа қызмет көрсету орталықтары филиалдарының жұмыс режимі туралы бірлескен шешім қабылданды. Аудандарда халыққа қызмет көрсету орталықтары аптасына 2 күн жұмыс істейді. Сейсенбі және жұмада. Күніне 3 сағат 3-тен 5-ке дейін жұмыс істейді. Қостанай қаласында аптасына 3 күн дүйсенбі, сәрсенбі және жұмада сағат 14:00-ден 17:00-ге дейін, дейді Архимед Мухамбетов. Облыста дизель отынын жеткізу жоспарлануда. Көктемнің 3 айына 71 мың тонна жеткізіледі. Бірақ облыс әкімі шаруалардың жағдайы туралы ғана емес, өңірдегі жұмыссыздықпен күрес мәселесін де көтерді. Біздің аймақта бағдарлама аясында 13 435 жұмыс орнын құру жоспарлануда. Жұмыспен қамту орталықтарының жолдамаларымен 6718 адам жұмыспен қамтылады. Жұмысқа шыққысы келетін азаматтарға 2 ең төменгі жалақы немесе 85 мың теңге көтерме ақы ұсынылады, дейді облыс әкімі. Ақша жұмыс орнына келгенде бірден түседі. Сонымен қатар жұмыс орындарына келгендердің бәрі алдымен коронавирустан тексерілуден өтуі керек. Тексерісті қалалар мен аудандардың әкімдіктерінде арнайы құрылған мобильдік ресурстық бекеттер ұйымдастырады. 15 күнге дейін қамау, қала көшелерінде маскасы жүрген жандар үшін осындай жаза тағайындалуы мүмкін. Бұл туралы қалалық әкімдік өкілі айтып берді. Шектеу шаралары бойынша қосымша түсініктер мен подъездерді тазарту бойынша пәтер иелері кооперативінің іс-әрекеті туралы да қосымша ақпарат берілді. Мәселен, үй ішіндегі жұмыс арнайы кезек арқылы жасалған мысалдар келтірілді. Толығырақ әріптесім жалғастырады. Қостанай облысында енгізілген шектеулер кеңірек түсіндірілді. Атап айтқанда, жеке пәтер иелері кооперативтері үйлердің подъездерін күнделікті тазартуды дезинфекциялық құралдармен жүргізуі керек деп айтылды. Арнайы тазарту тек ерекше жағдайларда қажет. Егер үйде вирус жұқтырған ауру анықталса, қаулыға сәйкес санитарлық эпидемиологиялық сараптама орталығының қызметкерлері осы үйдің подъездіне келеді. Ол ауру ошағы болып саналады. Залалсыздандыруды арнайы құрал-жабдықтардың, препараттардың көмегімен жүргізеді, дейді облыстың бас санитар дәрігері Владимир Нечитайла. Егерде коронавирус анықталған науқастармен байланыста болған адамдарда аурудың белгілері болмаса, онда үйдің подъезін залалсыздандыру қажет емес. Маска киюге қатысты тағы бір ереже қолданылады. Тек қоғамдық көлікте ғана емес, көшеде де кию керек. Енді бұл міндетті ереже. Оны бұзса жауапқа тартылады. Талапты бұзған адам сатылымда маскалардың жоқтығын алға тартады. Менің ойымша бұл себеп емес, жай тақысы келмеудің амалы. Кінәлілерге полиция әкімшілік шара қолданады. Ал оның салдары қиын болса жауапқа тартады, дейді қала әкімінің орынбасары Андрей Фин. 15 күнге қамауға алу әкімшілік ықпал ету шаралары. Мұнда жаза көшеде бетперде кимегендерге де қатысты болуы мүмкін. Егер сол адам басқаларға коронавирус жұқтырса, ол адамға жаза күшейтіледі. Тағы бір өзгеріс қаладан шыға берісте қойылатын санитарлық бекеттерге қатысты. Бүгінгі таңда 7 санитарлық бекеттерді орнату аяқталуға жақын. Олардың 3-і Қостанай қаласында орнатылды. Қазірдің өзінде жұмысқа дайын. 4 бақылау бекетін Қостанай ауданында орнату аяқталуда. Таңертеңгі сағат 10-нан бастап барлық санитарлық пункттер тәулік бойы жұмысын бастайды, дейді қала әкімінің орынбасары Рүстем Қаркенов. Санитарлық посттар көлік қозғалысын шектемейді, бірақ бекет қызметкерлері қала шекарасынан өткендердің температурасын тексереді. Әзірге бұл үшін қарапайым градусниктер қолданылады, бірақ келесі аптаның ортасынан бастап қызметкерлер температураны өлшеу үшін тепловизорлар қолданады. Қостанай облысына коронавирустың таралуының алдын алуға мемлекет қазынасынан бөлінген қаражат келуі керек. Нақты сома әзірге белгісіз, бірақ стационарларда емделгендердің тарифі жарияланды. Мәселен, жергілікті ауруханалар коронавирустен емделген әр науқас үшін күніне 15 мың теңгеден алады. Толығырақ алдағы бейнематериалда.
Қазақстанда коронавирустың таралуымен күресу үшін 3 миллиард теңге бөлінді. Бұл ақша мамандардың айтуынша аймақтарға міндетті медициналық сақтандыру қорының жергілікті филиалдарынан жеткізілетін болады. Бұл сомадан Қостанай облысынан қаншалатын әзірге белгісіз, бірақ медициналық ұйымдардан ақшалау тетігі ойластырылған. Бұл үшін ережеге сәйкес біз конкурс өткізбей келісімшарт жасаймыз. Тізімді жергілікті медициналық мекемелер береді. Біз оларға тек емделген жағдайлар үшін төлейміз. Шлот коронавирус белгілеріне күдіктелген науқастарға және диагностикаға жұмсалады, дейді міндетті медициналық әлеуметтік сақтандыру қоры Қостанай филиалының директоры Сәуле Мұхамбетова. Қостанай облысында 2 сәуірдегі күнделікті мәліметтерге сәйкес коронавирустық инфекциямен ауырғандар жоқ. 1 сәуірдегі жағдай бойынша 218 адам ауруханаға жатқызылды, 762 адам үй карантинінде. Ресми мәліметтерге сәйкес облыста 2 провизорлық аурухана жұмыс істейді. Олар Тобылда, Бұрынғызада болды, карантиндік стационар Қостанайдағы жұқпалы аурулар ауруханасында, офтальмологиялық және облыстық балалар ауруханасында жұмыс істейді. Ауруханалардың жұқпалы аурулар бөлімшелерінде карантиндік төсектер орналастырылды. Олар өз пациенттеріне ақшалатын тарифтер белгілі болды. Ауруханаға карантинге жатқызу 10426 теңге, провизорлық 11000 теңге. Инфекциядан емделген адам үшін 15000 теңге және анықтауға алған диагноз 12573 теңге, дейді Сәуле Мұхамбетова. Міндетті медициналық сақтандыру қоры COVID-19-мен күресу аясында ауыр жүктеме жағдайында жұмыс істейтін дәрігерлерге қаржылық қолдау көрсету үшін жауапты болады. Төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссия дәрігерлерге төленетін төлем мөлшерін бекітті. Егер дәрігер жаңа вирус жұқтырса, оларға 2 миллион теңге төленетіні, ал өте қауіпті топтағы дәрігерлерге төлем 1 миллион теңгеден асатын айтылған. Жалпы төлемдер 3 ай ішінде 3 тәуекел тобында жүзеге асырылады. Сәуле Мұхамбетованың айтуынша, денсаулық сақтау басқармасы осы үстемақыларды Қостанай облысында алатын медициналық қызметкерлердің тізімдерін дайындауда. Олар мақұлданғаннан кейін ақша төлей бастайды. Әрі қарай жалғастырамыз. Қостанай облысында төтенше жағдай режимін бұзғаны үшін бірнеше адам тұтқындалды. Олардың арасында талаптар орындалмаған дүкен қожайындары мен үй карантині тәртібін бұзғандар бар. Сонымен қатар өңірде коронавирус жұқтырған жан бар деген жалған ақпарат таратқан адам іздеруде. Осы жайлы және блокпосттардың жұмысы мен мұзасына түсіп кеткен көлікті алып шығу туралы толығырақ әріптесім жалғастырады. Қостанай облысында төтенше жағдайды бұзған үшін 9 адам қамауға алынды. Облыстық соттың баспасөз қызметі хабарлағандай, кейбір мекемелердің иелеріне қатысты әкімшілік шаралар қолданылды. Облыстық соттар режимді бұзғаны немесе мемлекеттік органдар белгілеген талаптарды орындамаған үшін 100-ден астам әкімшілік іс қарады. 70-ке жуық құқық бұзушыға айыппұл салынды, 9 адам қамауға алынды. Олардың арасында дүкен иелері де бар. Сауда нүктелерінің бірінде нан қапталмаған, ал кейбір қызметкерлерге маскалар, қолғаптар және антисептиктер берілмеген. Қамауға алынғандардың арасында компьютерлік клубтар мен кальянның иелері де бар. Құқық бұзушылардың тағы біреуі Ресейден келген және үйде карантинде жатқан, бірақ ол тексеру кезінде үйінде болмаған. Ол адам 15 тәулікке қамауға алынды, деп хабарлайды облыстық соттың баспасөз қызметі. Полиция төтенше жағдай режимін бұзушылардың саны азайғанын айтады. Ол қолданысқа енгізілген сәттен 16 наурыздан бастап күніне 250-ге жуық адам анықталған. 8 жағдайда үйде карантин туралы бұйрық бұзылған. 1 сәуірде 12 бұзушылық анықталды. 10 жағдайда маскалар, қолғап және антисептиктер дүкендерде жоқ, ал үйде карантин 2 жағдайда бұзылды. Төтенше жағдай режимі енгізілгеннен бері 6 рет Қостанай полициясы коронавирус туралы жалған ақпарат тарату бойынша тергеуді бастады. WhatsApp мессенджерінде ақыштан Қостанайға келген адамның жұқтырғаны туралы аудио жазба таратылды. Көрінеу жалған ақпарат беру фактісі сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізілімінде тіркелген. Полиция қызметкерлері оны таратқан адамның жеке тұлғасын анықтайды. 2 сәуірде Қостанай облысында коронавирус инфекциясы тіркелген жоқ. Облыс шекарасында бақылау өткізу пункттерінде 52 полиция қызметкері және қажетті қорғаныс құралдарымен жабдықталған 17 медицина қызметкері қызмет етеді. 1300-ден астам көлік өткізу пункттерінен өтті. 218 автомобиль және 900-ден астам жүк көлігі. Олармен 600-ге жуық адам келген. 35 көлікке кіруге тыйым салынды. Бекеттердің жұмысына қатысты жүргізушілер мен жолаушылардан да шағымдар түспеген. Балықшылардың жол талғамайтын көлігі мұзға құлады. Жақында 3 қостанайлық жол талғамайтын көлігімен Меңдіқара ауданындағы Алакөл көлінің ортасына бет алған. Кешке қайтадан жағаға оралғанда жүргізуші мұздағы жарықшақты байқамаған. Төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, жағадан 200 метр қашықтықта көліктің артқы жағы мұздың астына түсіп суға батып кетті. Балықшылар
кабинадан шығып, жергілікті құтқарушылардан көмек сұрады. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері жағдайды бағалап, балықшыларды түнде Боровской колледжінің жатақханасына орналастыруға шешім қабылдады. Таңертең көмекке Қостанай жедел құтқару жасағының қызметкерлері келді. Жол талғамайтын көлікті бірден шығару мүмкін болмады. Сосновский ауылдық округі әкімдігінің мамандары тағы бірнеше тартатын темір әкелді. Түстен кейін көлік шығарылып, ал балықшылар үйлеріне кетті. Әрғары жалғастырамыз. Қостанай кондитерлік фабрикасы бизнес үшін ауыл мерзіммен күресіп бағуда. Алайда әдіс ерекше деуге болады. Қызметкерлерді демалысқа жіберіп, тіпті қысқартудың орнына бұл жерде керісінше жаңа жұмыскерлерді қабылдауға әзір. Ал өндірістегілердің жалақысын арттыруда. Фабрикада менің әріптесім болып қайтты. Көптеген қостанайлық кәсіпорындар қиын кезеңдерді бастан өткеруде. Біреулер жұмыстан кетуге мәжбүр, ал басқасы қызметкерлерін ақысыз демалысқа жіберді. Жергілікті кондитер фабрикасы мүлдем басқа шаралар қабылдады. Олар жұмысшылардың жалақысын 15%-ға көтеру туралы шешім қабылдады. Зауыттағы орташа жалақы 137 мың теңгені құрады. Тиісінше, егер жұмысшы құрамы шамамен 90 мың теңге алса, қазір 105 мың теңгеден жоғары болуы мүмкін. Бұл қандай учаскеде, қандай ауысымда жұмыс істейтініне байланысты, дейді Баянсұлу кондитерлік фабрикасының басқарма төрағасы Тимур Садықов. Фабрикада 2 мың қызметкер 3 ауысымда жұмыс істейді. Қазір бизнес үшін қиын кезең болса да сынақ кезеңі. Бұған өз шараларымен күресуде. Өндіріс ұлғайтылады, кейбір желілердің толық жүктемесі жоқ. Қазір зауыт 100-ге жоқ жұмысшыны қабылдауға дайын. Кондитер шебері болу міндетті емес, кәсіпорында 2 апта бойы оқытады. Кәсіпорын азық-түлік кәсіпорны болғандықтан санитарлық шаралар әрдайым қатаң сақталады. Тек төтенше жағдай кезінде ғана емес. Денсаулығы туралы деректер әкелмеген және медициналық тексеруден өтпеген бірде-бір қызметкер жұмыс істей алмайды. Осыған сәйкес кәсіпорында санитарлық гигиеналық нормаларды қатаң бақылауды қажет ететін тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі жүйесі бар, дейді Тимур Садықов. Барлық қызметкерлер қолғап, маска, халат киіп, әрдайым бас киіммен жүреді. Фабрикаға кіреберістің дәл алдында олар қолдарын осылай өңдейді. Қызметкерлер сонымен қатар аяқ киімнің табанын тазалайды. Бірақ біз сияқты келушілер медициналық тексерістен өтуі керек. Температура, қысым, дәрігермен сұхбаттасу және медициналық анықтама беру, мұның бәрі фабриканың кеңсесінде болады. Өндіріске келетін болсақ, мұнда жылына 85 мың тонна өнім шығарылады. Шамамен 40%-ын ТМД елдермен Европаға экспорттайды. Соңғы кездері бұған қатысты мәселелер туындапты. Диванда жатқандардың ғана проблемасы болмайды. Мәселелер бар, бірақ бұл мәселелер шешілуде. Техникалық мәселелер туындайды, өйткені мұндай жағдай бұрын-соңды болып көрген жоқ. Шекарада проблемалар болды. Бұл техникалық мәселелер, дейді Тимур Садықов. Тимур Садықовтың айтуынша, Қытайдағы жағдай жақсарып, сол жақтан өнімді жеткізуге өтінімдер келіп түсуде. Доллардың өсуі салдарынан кейбір тауарлардың қымбаттағанын айтты. Сондықтан шоколад кәмпиттеріне бағаны көтеруге тура келіпті. Қостанай мектеп оқушылары онлайн форматындағы алғашқы сабақтарын өткізді. Видео сабаққа балалардың 93%-ы қатысқан, қалғандарында қолжетімділікпен мәселе болды. Дегенмен олар WhatsApp, Telegram және басқа да әлеуметтік желілерге көшіп жатты. Өңірде 6 сәуірде басталатын қашықтықтан оқытуға қалай дайындалып жатыр? Әріптесім жауап береді. Бұл нөмірі 21-ші мектептің 1-ші сынып оқушылары. Олар мектепте сыныптарына мұғалімдеріне енді үйреніп келе жатты, ал қазір үйде оқуға көшті. Қазір олар үшін онлайн грамматика сабағы өтуде. Балалар үйде, мұғалімде үйінен оқытуда. Біз Zoom бағдарламасы арқылы байланысқа түсеміз. Бұл бағдарлама ыңғайлы, өйткені мен балаларды онлайн көре аламын. Бағдарламаға кіру үшін біз конференция құрып жатырмыз. Баланың нөмірі тіркелуі тиіс. Конференция үшін әрқашан нөмір қажет. Ал біз сол нөмірді жасадық, дейді нөмірі 21-ші мектептің мұғалімі Жанна Байқожаева. Жанна Байқожаева мұғалім болып 3-ші жыл жұмыс істейді. Ол үшін оқу бағдарламаларын дайындауда ерекше қиындықтар туындамапты. Себебі ол өзі жақында ғана қашықтықтан білім алған. Біз қашықтықтан оқытуды қолдандық. Мүмкін болмаған оңай болған шығар. Бірақ әрине, балалар кішкентай болғандықтан қиын. Және біз баланы қалай қызықтыруға болатынын ойлаймыз, дейді Жанна Байқожаева. Бірақ жас мұғалімдер қызықтырудың жолын тапты. Алғашқы сынақ сабақтары өте жақсы өтті. Оған барлығы 25 оқушы қатысты. Кеше олар бағдарламаны сынап көрді, ата-аналар көмектесіпті. Оқушылар байланысқа шыққанда олар үйде не бар екенін айта бастады. Олар үшін осылай отырғандары өте қызықты болды. Барлық сынып оларды көреді және мұғалім байланысты. Біз әңгімелесеміз. Әрине, бұл басқаша тәсіл. Егер көзбе-көз баланың қазір не істеп жатқанын көргенде бір жерін түзете аламыз. Ал онлайн тек бақыттай аласыз, дейді Жанна Байқожаева. Қазір облыстың көптеген мектептері бірдей форматта жұмыс істеуге тырысуда. Білім басқармасы мектеп оқушыларының 93% және мұғалімдердің бірдей саны бейнеконференцияға қосылды, деп мәлімдеді. Бірақ әзірге басты мақсат бұл жеке байланысы жұмыс істеуді түсіну. Ал 6 сәуірден бастап негізгі оқу процесі басталады.
Кешегі үлкен қиындық ғаламтор үлкен ағымға төтеп бере алмады. Бұл мәселелер шешіледі. Қашықтықтан оқу мүмкін болмайтындар үшін біз басқа формаларды қолданамыз. Яғни біз тапсырмаларды әлеуметтік желі арқылы да, скайп арқылы да, пошта арқылы да жібере аламыз. Егер мүлде мүмкіншілік болмаса, оқушылар теледидардағы сабақтарды көре алады, дейді білім басқармасының әдістемелік қолдау орталығы басшысының орынбасары Сайра Мұқашева. Мұғалімдер арнайы бағдар парақтарын әзірлепті. Онда оқу материалдарына, пайдалы бейнелерге, үй тапсырмаларына сілтемелер бар. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.